Сәлем, достар! Күлкі күнің қалай өткіздіңіздер? Сәуірдің бірінде барлық әлем әзіл күнін атап өтіп, бірін-бірі алдаумен болды. Ал сіз алданып қалған жоқсыз ба? Бізде бүгінгі бағдарламамызды әзілге толы ғаламтор жаңалықтарына арнаймыз. Өздеріңізбен бірге әзілдесіп, күлкі сыйлайтын мен Олеся Рысқылбек. Үздіктер қатарына тағы іліктік. Денис Тен Шанхайдағы әлем чемпионатының қола жүлдегері болды. Той-тойлап жүріп, күлкіге айналып қалмаңыз. Қазақстандық тойлардың қызықтарын әйгілі тор айдарынан тамашалайық. Болар бала жастан. Үндістанда 2 жасар садақшы қыз рекорд орнатты. Ғаламторды шулатқан бейне роликтермен танысып өтейік. Аю мен ит арасындағы достық. Жаңа өзендік әнші бала қазнет қолданушыларының көз айымына айналды. Ақшта жүйрік екі аяқты робот құрастырылды. Ал Нью-Йоркте қос аяқты сиыр жасанды аяқпен жүруді меңгеріп жатыр. Қазақстан әнұраны әлемдік аренада қайта шырқалды. Ғаламторды шулатып, қазақтың еңсесін тағы бір көтеріп қойған спортшы Денис Тен Шанхайдағы әлем чемпионатында 3-ші орын алды. Бұл видеоны бір тәуліктің өзінде 10 000-нан астам адам көріп шығыпты. Көпшіліктің сүйіспеншілігіне бөленген Денис Теннің өнері әлеуметтік жүйедегі ең көп талқыланып жатқан тақырыптарға айналды. Барлығы бір ауыздан жеңісімен құттықтап, сәттілік тілеуде. Бұл өте мықты нәтиже. Ұлттың мақтанышысың, жарайсың. Таң қалдырып тамсандырдың. Әлі де үлкен әсерде отырмын. Өте әдемі, өр мінез, тектілік байқалады өнеріңде. Беделді жан, кәсіби спортсмен, көрікті адам. Денис, жарайсың. Сені және бүкіл Қазақстанды құттықтаймын. Әкем спорттың мәнерлеп сырғанау түрін ұната бермейді. Ал сенің өнеріңді көргенде, мынау мұз айдындағы аққу ғой деді. Әлем біріншілігі Шанхайда 23 наурызда басталды. Намысты қолдан бермеген қазақстандық спортшы үздік үштікке ілініп, қазақ атын тағы да әлемге танытты. Мәнерлеп сырғанаушы Денис еркін бағдарламада үздік өнер көрсетіп, қарсыластарының алдын бермеді. Екі бағдарламаның нәтижесі бойынша 267.172 балл жинаған қазақстандық 3-ші орынға ие болып, қола медальді қанжығасына байлады. 1-ші орын испан мәнерлеп сырғанаушысы Хавьер Фернандеске бұйырды. Күміс жүлде жапон Юдзуру Ханюға тиесілі болды. Bellissima la sequenza di passi di Denis Тен. Ұлыбритания мен Қазақстанның ара қашықтығын кім біледі? Нақты айтсақ, Ұлыбританиядан Шымкентке дейін неше шақырым? Білмейсіңдер ме? Онда естеріңізге сақтап алыңыздар. Ұлыбритания мен Шымкенттің ара қашықтығы 6205 шақырымға тең. Мұны қалай есептеген деп отырған шығарсыздар. Өзім Шымкенттенмін ғой. Құпиясы мүлден басқада. Отырар кезет сайтының қолданушысы мұна суретті жарелап қойған екен. Мұнда Ұлыбританиядан Шымкентке дейін қанша шақырым екені жазылған. Бұл жол белгісі Ұлыбритания көшелерінің бірінде орнатылған екен. Атың шықпаса жер өрте. Тойларда болып жатқан күлкілі жайттар интернетті шулатуды жалғастыруда. Осы жолы қазнетті тойда домбыра рөлін сомдаған әйел таң қалдырды. Той қонағы күй тартып отырған кейіп танытқан күйшінің тізесіне отырып, домбыраның орнын басқан. Домбыра пернесі әйелдің кеуде тұсы болса, домбыраның ішек тұсы әйелдің ұятты жеріне дәл түскен. Тойдағы болса айтты ұйымдастырушылар той қонақтарының көңілін осылайша көтермек болған. Ғаламторда қызу талқыға түскен тағы бір бейнеролик Қызылордадағы тойда болған. Қолданушылардың бірі жариялаған видеода қыздың ұзату тойы көрсетілген. Той аяқталар тұста болашақ қалыңдық туған туысқандармен қоштасып, күйеу жігітке аяңдайды. Сол уақытта осы күнгі дәстүр бойынша күйеу жігіт қалыңдықты көтеріп алмақ болған. Алайда қызды көтеруге күші жетпей құлатып алды. Бүгінде бұл видеоны көргендер күйеу жігітті келеке қылуда. Енді бір тойда бойда қыздар қалыңдықтың гүл шоғына таласып қалған. Бүгінгі күнгі дәстүр бойынша қалыңдық той соңында гүл шоғын бойда қыздарға қарайлақтырады. Сол гүлді қайсы қағып алса, келесі үйлену тойы сол қыздыкі болмақпыз. Тойлардың бірінде бұл дәстүр соңы қыздардың төбелесіне айналып кетті. Бойдақтықтан шаршағандықтан ба, тұрмысқа шығуға асығып, шыдамдары таусылған ба, әйтеуір екі қыз гүлге таласып, бірін-бірі жылуға дейін барды.
Жаңа өзендік бала қазнер жұлдызына айналды. Ғаламторда жаңа өзендік кішкентай бала Төреғалі Төреәлідің Төрешің әнін айтып тұрған бейнеролик көпшілік назарына ілікті. Балақайдың әнді орындауда актерлік шеберлігі әлеуметтік жүйе пайдаланушыларын таңдандырды. Бейнероликті тамашалағандардың барлығы жас дарынға сәттілік тілеп, болашақта үлкен сахнадан көріне беруін тіледі. Өткен жетіде үндістандық екі жасар қыз ғаламтор пайдаланушыларының сүйіктісіне айналды. Жасына қарамастан балақай рекорд орнатып үлгерді. Үндістанның екі жасар тұрғыны Доли Шивани Черукури үндістанның ең жас мергені болып анықталды. Садақ атудан өткен жарыста екі жасар қыз алдымен 5 метрлік қашықтықтан 36 рет, кейін тағы 7 метр жерден оқ атып нысанаға дөп тиген. Ол жалпы саны бойынша 388 ұпай жинап рекорд жаңартты. Біз қызымыз болатын білген кезде бірден оны садақ шығыламыз деп шештік. Қызымызды тіпті ана құрсағында жатқан кезінен бастап, садаққа баулуды бастап кеттік. Доли үшін жебелер арнайы жеңіл материалдан жасалынды. Садақтың өзі де арнайы бүлдіршінің салмағы мен мөлшеріне сәйкес әзірленген екен. Кішкентай қыздың бұл өнері Үндістандағы рекордтар кітабына енді. Долидің жақындары болашақта Доли Гиннес рекордтарының кітабына да жарияланады деп үміттенеді. Ажырамас достарға айналған аю мен ит ғаламторда танымал болды. Ютубта қыстың қақаған аязында бірін-бірі қуалап, ойын ойнап жүрген қоңыр аю мен неміс овчаркасы түсірілген бейнеролик көпшілікті таң қалдырды. Циркте өнер көрсететін Тима есімді аю мен оның жан жолдасы неміс овчаркасының цирк артистерімен бірге саяхатқа шығып жүргендеріне көп жылдың жүзі болды. Салмағы шамамен 9 иттің салмағындай болатын Тима есімді аю циркке 1995 жылы әкелінген болатын. Бұл ролик Испаниядағы Мальорка аралында кезекті гастрольдердің бірінде түсіріліпті. Жануарлардың иесінің айтуынша, аюдың мінезі ерекше. Ойнағанды ұната және ешқашан ашу шақырып, күш көрсетпейді. Қызғаныш дегенді білмейді. Табиғатына байланысты аюдың бұл түрі өте қатыгез болып келеді. Көбінесе жаттықтыруға көнбейді деп сипаттайды. АқШ-та ең жүйрік екі аяқты роботты құрастырды. Орегон штаты университетінің инженерлері жаңа екі аяқты темір адамды ойлап шығарды. Зерттеушілердің болжамы бойынша, ол әлемдегі мұндай ең жүйрік робот болмақ. Ол ғаламдағы ең жүйрік екі аяқты жануарлар құстардың қимылдарын қайталайды екен. Оның қатарына салмағы 130 кг, бойы 2,5 метр бола тұра, жылдамдығы сағатына 100 шақырымға дейін жететін түйе құстарды жатқызуға болады. Болашақта инженерлер оны төтенше жағдайлар болған орындарда адам баласына жүріп өтуге қиындық туғызатын аймақтарда қолдануды жоспарлап отыр. Ал оны құрастыру технологиясын адамдарға жасанды мүше жасауда қолдануға болады деп айтты. Мамандар өз жұмыстарын Твиттер жүйесіне жариялап тұрады. Нью-Йоркте қос аяқты сиырды жасанды аяқпен жүруге үйретті. Фаун есімді ірі қара жарақаттанған үй жануарларына арналған мекемені паналап жүр. Жасанды аяқпен сиыр әзірге күніне 2 сағат жүреді. Ол туылып жатқанда алдыңғы аяқтарын жарақаттап алған. Малдәрігерлері оны тіпті ұйықтатып тастамақшы да болған. Зооқорғаушылар бұған жол бермеді. Нәтижесінде фаун аяқтарына ота жасалды, алайда өздігімен ол бәрібір жүре алмады. Бейнероликте көрсетілген сиыр жасанды аяқтармен алғашқы қадамдарын жасап үйреніп жатыр. Әзірге ол әлсіз және үйрене қойған жоқ. Мамандар жасанды аяқтың сапасы өте жоғары дейді. Жақын арада фаун оның жасанды екенін де байқамай емін-еркін қозғала бастайды деп сенді. Өткен жетінің басты да қызықты жаңалықтары осындай болды. Келесі аптада торда қайта жүздескенше.